Келесі жыл ауыл тұрғындарының әл-ауқатын арттыруға және тұрмыс сапасын жақсартуға арналады. Мемлекет басшысы елді мекендерге мықтап көңіл бөлу бойынша үкімет пен әкімдіктерге нақты тапсырма берді. Ауылдық аумақтарды дамыту тұжырымдамасын әзірлеу, оған шаруалар мен жергілікті қоғам белсенділерін тарту ісі айрықша назарда болмақ. Сонымен қатар ауылды өркендетудің мүлдем тың тәсілдері керек деді. Жер ауылдағы тұрғындардың негізгі табыс көзі. Өкінішке орай елді мекендердің төңірегінде жайылым жетіспейді. Шамамен 8,8 миллион гектар жер тапшы. Бұл мәселені де ширатуды тапсырды. Менің тапсырмаммен 5,2 миллион гектарға жуық ауыл шаруашылығы жері мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл негізінен жайылымдық жерлер. Енді үкімет облыс әкімдіктерімен бірлесіп, жерді бөліп тарату үшін мониторинг картасын әзірлеуге тиіс. Сол арқылы жайылымдық жерге мұқтаж ауыл халқының жағдайын жасаймыз. Жалпы бармақ басты, көз қысты дегенді мүлдем доғару қажет.